Жастық шақты қалай ұзартуға болады? Жапонияда адамдар қалайша ұзақ өмір сүреді? Олардың құпиясы неде? Бәріне сәлем. Сіздермен бірге Сау организм каналы. Сөз үшін пайдалы болатын біздің каналға жазылып, лайк басып, қолдау білдіруіңізді сұраймыз. Алдын ала рахмет. Ең жоғары жас ұзақтығы бар елдер рейтингінде Жапония көптеген жылдар бойы алда келеді. Жапондықтардың ұзақ өмір сүретінін бәріміз білеміз. Өйткені күншығыс елінің әрбір 4-ші тұрғыны 65 жастың айналасында. Бір қызығы 100 жыл өмір сүрген жапондықтардың саны 60 мыңнан астам. Қартаю процестерін зерттейтін ғалымдар осындай қызықты жайтқа егжей-тегжейлі қызығушылық танытты. Аз ауырып, ұзақ өмір сүру үшін кейбір ережелерді сақтау керек. Жапонияда бұл ережелер ерекше емес, әрқайсысының өмірлік әдеттегі адам болмысының бір бөлігін құрайды. Адамның ұзақ өмір сүруіне генетиканың да белгілі бір алар орны бар екенін естен шығармауымыз керек. Бірақ көп жағдайда өмір сүру ұзақтығы өмір сүру салты және тамақтанумен анықталады. Жапония үшін 100 жылдық кезеңнен өткен адамдар құпия емес және оларда бұл ерекше деп саналмайды. Бұл елдегі өмір сүрудің орташа көрсеткіші 84 жыл. Көптеген ғасырлар бойы жапондықтардың ұзақ өмір сүруінің құпиясы неде? Бірінші қағида – тұзды аз тұтыну. Жапондықтардың дұрыс тамақтанудағы қағидаларының бірі пайдалы тағамдарды қабылдауында, ал порциясы біздің отандастарымызға қарағанда әлде қайда аз. Бұрынғы уақыттарда жапондықтар күніне 40 граммға дейін тұз тұтынды. Бұл жағдай қан қысымы жоғарылау қаупіне және жүрек проблемалары мен қан тамырлары, инфаркт пен инсультқа алып келді. Бүгінгі таңда жапондықтардың рационында тұз аз мөлшерде ғана қолданылады. Ұзақ өмір сүрудің екінші қағидасы – тойғанша тамақтанбау. Жапондықтар, әсіресе жапондық қыздар ешқашан артық тамақтанбай, тек 80% тамақтанып, үстелден сәл аштық сезімімен тұрады екен. Бұл туралы салауатты өмір салтын ұстануға тырысатын көптеген адамдар біледі. Диетологтар да үнемі шамадан тыс тамақтанудың дұрыс еместігін айтады. Шектен тыс жеу бұл біздің денеміздің тез тозуына әкеледі. Жапонияда тағамдар әрқашан кішкене табақтарда беріледі. Бұл ережені барлық жапондықтар ұстануға тырысады. Әр күні көкөністер мен жемістердің кем дегенде 7 түрін пайдаланады. Диетаның басым бөлігі дәнді дақылдар болып табылады. Және бұл елде сәнқой қыздар сымбатын сақтау үшін тазартылған ақ қанттан мүлдем бас тартады. Жапондықтардың орташа рационда ең көп тунец, сәбіз, қырыққабат, борщ сияқты тағамдар. Үшінші қағида – ыстық тағамдардан бас тарту. Біраз уақыт бұрын Жапонияда асқазан қатерлі ісігінен болатын өлім көрсеткіші жоғары болды. Ыстық тамақтарды тұтыну бұл ас қорытудағы патологиялық процестердің дамуына келеді. Біздің денемізге зиянды тек ыстық тағамдар ғана емес, сонымен қатар ыстық сусындар да бар. Төртінші қағида – жемістер және көкөністер өнімдері. Жапондықтардың көпшілігінің мәзірінде көкөністер мен жемістер, сонымен қатар диетаның негізі балық, тауық еті, өсімдік майы және теңіз өнімдері. Жапондықтар тауық жұмыртқаларын сирек жейді және сиыр етін үлкен мерекелерде ғана тұтынады. Жапон асханасында қант пен сүт мүлде жоқ десе де болады. Келесі 5-ші қағида – пісіру ережелері. Жапонияда қуырылған тағамдарды сирек кездестіруге болады. Жапон асханасында көбірек қайнатылған тағамдар мен пісірілген тағамдарды жиі көресіз. Тамақты асықпай баяу жеу үшін бамбук таяқшаларын пайдаланады. Нәтижесінде жапондықтар бір тағамда орташа мөлшерден 20% аз жейді. 6-ші қағида – физикалық белсенділік. Жапондықтар адамға энергия беретін жиі серуендеу және таңертеңгі пайдалы гимнастика мен түрлі жаттығулармен белсенді айналысады және бұл өмірлерінің айнымас бір бөлігі. Қартайғанға дейін түзу қалыпты болу өте маңызды. Бұл барлық органдарға дұрыс қан ағымын қамтамасыз етеді және құлау мен ауыр жарақаттануды болдырмайды. 7-ші қағида – жоғары деңгейлі және қолжетімді медицина. Жапон медицинасының сапасын атап өтпеуге болмайды. 60-шы жылдары күн шыққан елде міндетті сақтандыру жүйесі енгізілді. Сондықтан осы елдің тұрғындарына емделудің кез келген түрі қолжетімді. Жапондықтардың ұзақ өмір сүруінің 8-ші құпиясы күн сәулесінен бас тарту. Денеңізді ультракүлгін сәулелерден қорғау үшін және кәріліктің ерте келмеуін қаласаңыз, теріңізді күннен дұрыс қорғау ұсынылады. 9-ші қағида – депрессияға берілмеу.
Қазіргі өмір қарқынына қарамастан, жапондық ғалымдар проблемалар мен қиыншылықтарға аз көңіл бөлу керек деп кеңес береді. Депрессияны емдеудің ең жақсы әдісі жиі күлімсіреу, позитивті адамдармен сөйлесу. Тізімдегі 10-шы құпия бұл көк шай. Жапондықтар шай рәсімдерін өткізгенді ұнатады. Бұл елдің тұрғындары сыйлы адамға көк шай ұсынады. Оның құрамында көптеген пайдалы қоректік заттар бар, және бұл сусынның негізгі қасиеті антиоксидант болып табылады. Бүкіл денеге жан-жақты әсер ете отырып, организмнен токсиндерді кетіруге және метаболизмді жақсартуға оң әсер береді. Сусынның компоненттері қабынуға қарсы көптеген созылмалы аурулардың ағымын жеңілдетеді. Көк шай сергітетін әсерге ие, ұйқышылықты басады және күш-қуат береді. Сонымен қатар ісінуді кетіруге және зәр шығару жұмысын жақсартуға мүмкіндік береді. Бұл емдік сусынды қалыпты тұтыну жүрек қан тамырлары жұмысына оң әсер етеді. Көк шайға жасмин гүлдерін қосып ішу холестериннің пайда болуын тоқтатады. Кәрілікті мүлде болдырмау мүмкін емес. Бұл физиологиялық процесс ерте ме кеш пе барлық тіршілік иелерінде болары сөзсіз. Дегенмен де осы қағидаларды ұстана отырып, қанша жасқа жетсеңіз де жігерлі, қуатты, жас қалпыңызды сақтай аласыз. Бүгінгі шығарылым пайдалы болды деп ойлаймыз. Лайк басып біздің каналға жазылып алыңыз. Келесі шығарылымды жіберіп алмау үшін қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыз. Бәріңізге рахмет.